Алматының Наурызбай ауданындағы бақытты отбасы орталығына қарасты ана тілегі қоғамдық қор ашылды. Ұйым қиын жағдайға тап болған әйелдерге, көмекке мұқтаж көпбалалы аналарға материалдық және психологиялық қолдау көрсетеді. Сондай-ақ қорда тұрмысы төмен нәзік жандыларды жұмысқа орналастыру қарастырылған. Айта кетейін, жергілікті бақытты отбасы орталығы қиналғанға демеу болып, көмек сұрағанға қолдау білдіріп келеді. Онда заңгер, психолог маманы және қоғамдық қызметкерлер жұмыс істейді. Орталық жыл басынан бері 1600-ге жуық отбасыға қаржылы және заттай көмек көрсеткен. Наурызбай ауданында көп балалы аналар көп, сол спонсорлар тауып жаңағы көмектеседі. Былтыр карантин уақытында осы Әсем апайымыз көп спонсорлар тауып, азық-түлікпен, киім-кешекпен қамтамасыз еткеннен кейін өз алдына ана тілегі деген қор ашып отыр.